Әлемдік алпауыт компаниялар өнімдерінің интерфейсін қазақ тіліне аудару жұмыстар басталды. Қазір осы бағыттағы Netflix, Apple, Google басшыларымен келісі жүріп жатыр. Бұл туралы ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі айтты. Халықаралық қазақ тілі қоғамының құрылтайына қатысқан ведомство басшысы мұндай бастамалар ана тіліміздің халықаралық деңгейде өрісін кеңейтуге орасан зор мүмкіндік беретін жеткізді. Сонымен бірге әлемдік жүйелерде қазақ тілінің пайда болуы халық үшін басқа заманауи технологияларында қазақша қол жетімді болуына септігін тигізбек. Министр мемлекеттік тіл мәртебесін көтеруге масс-медиа туралы заң жобасы да өз пайдасын тигізеді деді. Жаңа заң бойынша еліміздегі бүкіл ақпарат жалпы еліміздің бүкіл масс-медиасының тілі 70%, 70% қазақ тілінде болу міндеттеледі. Сонымен қатар жалпы біз бұны қазақ тілі туралы доктрина әзірленіп жатыр. Сол доктринаға да енгіздік. Ахаңның сөзі бар ғой, ел болам десең, эфиріңді түзе деген. Шын мәнінде тілдің тұғырға қонуы үшін, шын мәнінде осы эфир біздің масс-медианың тілі өте маңызды. Қазақ тілін тиісті деңгейде дамытып, қолдан саясын кеңейту үшін істелетін жұмыс көп, оның ішінде білім беру жүйесіндегі олқылықтарды түзетіп, сапалы контенттерді көбейту жайы да бар. Министр оған жан-жақты қолдау көрсетілетінін айтты. Халықаралық қазақ тілі қоғамына жаңа сайланған президент Рауан Кенжеханұлының айтуынша, мемлекеттік тілдің ұлтаралық қатынас тілін сақтай отырып, дәрежесіне көтеру міндеті басты назарда болады. Негізінен бізге сол сөз көмек емес, қазіргі тілмен айтқанда іс көмекке жарайтын азаматтарды тартуға тырыстық. Негізгі бағыт ретінде қолға алатынымыз бұл мынау ғылыми әдістемелік жұмыс істеп отырмыз. Тілді үйренемін, тілді меңгеремін деген азаматтарға жалпы көпшілікке қажетті материалдарды сапалы түрде шығарып және олардың кең жаңа қолжетімді болуын қамтамасыз ету.